Ассалауму алейкум, ардақты ағайын, назарларыңызда әлеумет. Бүгін біз елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында айтылған латын әліпбиіне көшу мәселесін қозғаймыз. Шынымен де бұл сұрақ қазақ қоғамында ертеден бері көтеріліп келеді. Еліміз тәуелсіз алғаннан бері түрлі деңгейде айтылды. Одан қала берді ертеректе елбасы да бұл мәселеге тоқталған болатын. Соңғысы қызу жұмысқа серпін берген бұл елбасының жаңа жоғарыда айтылған мақаласы. Осы мәселені талқылау үшін біз бүгін бағдарламамызға арнайы осы латын әліпбиіне көшу мәселесін зерттеп өзінің ұсыныстарын айтып жүрген ғалым филология ғылымдарының докторы Қасиет Молғаждаров мырзаны шақырдық. Аға, студияға қош келіпсіз. Армысыздар көпшіліктер, армысыздар қазақ әлеуметі жұрты. Бұл рухани жаңғыртудағы ең басты мәселелердің бірі осы латын әрпіне көшіру. Қасиет Кәкенұлы, енді жаңағы нақты бүгінгі латын әліпбиіне көшу мәселесіне тоқталмас бұрын, сіздің өзіңіздің осы мақалаға қатысты субъективті пікіріңізді білсек. Бұл енді қарап тұрсаңыз, әдемі сөз рухани жаңғыру деген. Өте әдеби, өте терең мағынада алынған. Бұл рухани жаңғыру деген сөз, оған дейін енді біз елбасы жаңағы экономикамызды дейік, еліміздің жаңағы сыртқы ішкі дүниелерін байланысын қатайтайық, нығайтайық деген сияқты көп, аса көп жұмыс істелінді. Онымен қоса жаңағы шаруашылық жағы да жүрді. Ал енді мынау рухани деген мәселе, ол адамның өне бойындағы кемшіліктер, адамның ұлттық санасы, адамның ұлттық психологиясы. Жалпы осы қазақстандықтардың, тек қана қазақтық емес, осы Қазақстан жұртындығының, ел бірлігінің, мәңгілік елдің дүниесін осы рухани жаңғыртуда. Яғни рухани жаңғырту бізде енді қандай неміз әлі көтерілмей жатыр, қандай мәселелеріміз әлі қаралмай жатыр. Осы жағынан келген кезде рухани жаңғыру бағдары өте орынды, өте маңызды, өте қажет уақытында бізге ұсынылып отыр. Сондықтан әр тапсырмаға қазір жергілікті жерлердің барлығында нақты өздерінің жұмыстарын тарау-тарау бойынша талдап, жасап, асықпай өзінің міндетін атқаруда. Жақсы, рахмет. Жаңа жоғарыда айттық қой, латын әліпбиіне көшу бұл ертеден бері айтылып келе жатқан дүние деп. Осы ретте сіз үшін енді мынау елбасының мақаласынан кейін де ертеректе деді түрлі пікірлер болды. Енді қолдаушылар да бар, бұған қажет емес дейтіндер де бар. Сіз үшін латын әліпбиіне көшу деген не? Латын әліпбиіне көшу деген ең біріншіден Қазақстан ел тәуелсіздік алғаннан бері өз астанасын өзі алғаш рет сайлау, қай жерде ол астана болады, жерін белгілеу, шекарасын нығайту, белгілеп беру, тағы басқа тілін, әнұранын, таңбасын, осындай дүниелер. Сол алғаш рет өзі қазақ елі, қазақ жұрты өзі заң тұрғыдан, конституция тұрғыдан осының барлығын бекітті. Конституциясында жасап алды соны. Ал енді мынау латынды, латынға көшу. Ол шартты нәрсе, көбі түсінбейді. Бағдарда да көбінде басқаша кетеді. Газет беттерінде, немесе жаңағындай теледидарда да кетіп жатады. Қазақ тілін латын тіліне ауыстыру емес. Бұл жерде қазақ әліппесін латын алфавитіне көшіру қазақ. Яғни таңбаларды дейсіз ғой. Иә, таңбаларды. Бұл жерде дыбыспен әріп немесе тілмен әріпті шатастыруға болмайды. Әрине қарапайым халықтар оны түсінбеуі мүмкін, бірақ соған осы түсіндіру мәселесі әлі жетіспей жатыр. Бұл жерде ешқандай жоқ. Бізде бұрын айтып отырдық қой, енді 16 әріптің басынан өткізді қазақ халқы осы 16 әріптің әліпбиді. Соның ішінде енді бер жағынан алатын болсақ, осы көне түркі әліпби. Иә, мысалы күлтегіндердің тұсындағы. Содан бері мысалы ең көп ислам дінімен келу бұл араб жазуы. Оның өзі хадид жазуы 1924 жылға дейін жазып келді қазақ жұрты осыны. Одан кейін Ахмет Байтұрсыновтікі осы 24 жылы қабылдап, 5 жыл ғана 29 жылға дейін 1929-ға дейін қабылданды да 30 жылдан бастап 1930 латын жазуын. Біздің елбасының айтқан сол, біздің ол тарих бағдарында болған бұл. Бірақ бұл латыннан кейін 10 жыл ғана болды да 1940 жылдан бастап бүкіл ТМД елдеріндегі бұрынғы республикалардың барлығында осы кириллица деген әліпбимен жазып келдік. Енді бұның ішіндегі мақсат
Бұл латын кеңістігі кең болу керек. Яғни, егер де біз үнді халқы мен Қытай халқын есептемесек, өзі екеуін қосқан, екі ұлтты қоссаң, өзі 3 миллиард деп алып қалады. Әлемнің жартысын алады. Иә. Бұларды енді алып тұратын болса, қалғанының барлық көп жартысына көбінде латын. Яғни, енді елбасының қойып отқан мақсаты 30 дамыған елдің қатарына қосылып, сол 30 ел барлығы латын жазуында жазады. Яғни, біз қайда бара жатырмыз? Біз төмен емес, біз керісінше даму. Бізде құлшыныс бар, бізге алға қарай жылжу бар. Сондықтан латынға көшу бізге қажет еді. Бұл бір. Екіншіден латынға көшсек, біздің баяғы Ахмет Байтұрсыптың айтып жүрген сол дұрыс жазу мәселесі қолға алынған еді. Яғни емле ережелеріміз дұрыс қалыптасатын еді. Бір-екі мысал келтірсеңіз. Мысалы, міне мына жерден қазір көрсетейін. Әлі жазып жүрміз міне. Мектепте оқытамыз сипат деген сөзді. Бұл латынға көшсе қалай болады? Латынға көшсе міне сипат. Жақсаның ішінде қалай кириллицамен қалай жазылатын көрсетілген. Қиын деген сөздер. Ки деген сөздер. И деген сөз. Басында и дегенде бір ғана мысал. Ол олай жазылмау керек. Негіз бірақ жазып жүрміз. Қиямет деген қалай жазылу керек. Ұят деген сөз қалай жазылу керек. Тану, күйу, тыю деген сөздердің бұлай көп жіберсек. Осы сөздердің барлығы өз орнына келеді. Бұл латын жазуы бірден бір осындай істерді атқаратын, бірден бір бізді жаңа әлемге, халықаралық деңгейге шығаратын. Қазақ баласы кез келген жерде, немесе қазақстандық кез келген адам осы қазақ латын жаңа латынмен өзімізбен байланысқа шығып, өзінің ойын, өзінің баяндамасын жасап жүре береді. Міне сондықтан біз кішкене кеш қалып, кеш бастап атқан сияқтымыз бе деп ойлаймын. Мысалы міне бүкіл жерлерде Қазақстан немесе басқа ағылшынның стилінде жазып жүреді. Сондықтан осыны ертерек қ деп. Иә. Егер де осындай латынды біз тез қолданбасақ, біз осы келешек біздің ұрпақтар қарпын ұмытады. Біз енді ыңды айтқыза алмай отырмық қой, ыңды ұмытты. Енді қарпын айтады. Ғарпын айтатын болады ақырында. Өйткені ол ағылшын оқиды. Ағылшын оқыған кезде бұлардың ақырында маңдайшаның бәріне жазып тұрады. Жол бойында, тас жолдардың барлығында. Міне қараңыз міне, Қазақстан деген сөз қалай жазылады? Біріншісінде тұр. Біз осы Қазақстан дегенді қыз дегендер әріпті айтқызып, таңғалатып, оны дыбыстатып үйретпесек, бұл ана екінші жаңа мынау Қазақстан сияқты міне осы ағылшынның стилінде қала бермекші. Міне осылардың барлығы не? Бұл сауаттылық, бұл мұқтаждық, бұл қажеттілік, бұл қоғамдық нәрсе. Сондықтан бұның барлығы меніңше латынды жаңағы қозғап отқан елбасының ол тектен текке емес. Жақсы, осы ретте жаңа сауаттылық мәселесін айттыңыз ғой. Енді біздің өткендегенде осы тақырыпты қарау барысында латын әліпбиінің енгізудегі екі негізгі бағыт бойынша. Яғни бірінші бағыт ол барлық әріптерімізді түзіп шығу. Тек жаңа латын әліпбиіне қосымша белгілерді қосу, иә, мысалы аға әні қылу үшін қосымша белгі қосу деген сияқты. Екінші нұсқа әріптерді қосу арқылы, екі әріпті қосу арқылы бір дыбысты шығару. Осы ретте сізге қай нұсқасы жақындау және де екі әріп бір дыбысты шығару үшін екі әріпті қосу жазу бізге қаншалықты мысалы қиын болды? Бұл енді ағылшын тілінде бар да түсінік қой, мысалы шыны CH-пен қосып жазады. Чыны СH пен чыны CH пен қосып жазады. Сондай мәселелерді біз қалай шешеміз? Бұл шешіліп қойды десе де болады бұл мәселені. Бұл өте орынды сұрақ. Дегенмен де мысалы кейбіреулері мысалы бір дыбысқа бір әріп дегеннен кезінде әлі де айтып жүр. Біз оған қарсы емеспіз ғой. Біз бір дыбысқа бір әріпті белгіге бәрі құштар. Бірақ біздің компьютерімізде 26 ғана не бар? Таңба, әріп бар. Ал бізде қазір 42. Біз ананы алып тастап, жоқ, біз тек қана қазаққа жасап аламыз, өзіміздікін десек ол болмайды. Онда соғыс болады. Жасыратын жоқ. Бізде мысалы қазір YouTube-ты оқысаңыздар, қазақ елі өзін латынға көшейін деп жатыр, басқа ұлттарды керек қылмайды деген әңгіме де жүріп жатыр. Сондықтан менің елбасының да бірлігін ойлап тұрған, тыныштық, мәңгілік ел болу үшін елдің бірлігі де ынтымақ деп ұлғайтады. Оның астарында көп нәрсе бар. Сондықтан ана компьютердің клавишінде қанша әріп бар, сол әріп бойынша біз алфавит жасап шығаруымыз керек. Бұны Бурабайда шетелде де қай жерде де жүргізгенде сол әрине. Өйткені әлемде осы бір ғана клавиш, ода өзгертілмейді енді. Біз қазақ халқына немесе Азербайжанға немесе басқасына деп барған жерінде ол компьютерде жаңағы клавишін өзгертпейді. Немесе ана теріп жазу, әр жерден теріп жазу бізде ол бейнеттің бейнеті. Бізде
отыра қалып кез келген осы Қазақстанда үйреніп кеткен латынды кез келген жерге барған кезде біздің болашағымыз әлі зор. Қазақстанның кел келген жастары барған жерінде өзінің елімен байланысты шығу керек. Сол үшін де қажет. Одан басқа үлкен-үлкен мінберлерде, үлкен-үлкен жиылыстарда, мысалы шоу сияқты немесе тағы басқа он сияқты. Қараңыздар. Үлкен мемлекеттердің несінде барлығы латын жазулы. Кез келген президент ресейдікі болсын, американ, қытайдық болсын, латынмен жазады. Мықты мемлекет болса, мысалы, еуропен неге жазбады? Қытай президенті мысалы, не болса, Ресей неге келісе емес? Олай емес. Бұл жерде басқа мәселе. Латын жалпы жарысынан астам елде өзінің қолданысында бар нәрсе. Бұл жерде саяси астар іздеу негізсіз. Қажет емес. Бұл жерде бізге қажеттілік. Бізге ыңғайлы. Біздегі қазір мектеп жасындағы балалардан сұхбат жүргіздік. Ойын арқылы да, студенттер арасында да бізден артық біледі. Олардың ешқайсысы мысалы латындан қашып тұрған біреуін көрген жоқпыз. Өздері мынау бір-біріне қарым-қатынас жазу, коммуникациялық жаңағы, бәрі латын несінде жазады. Әлеуметтік желілерде жаңағы, әлеуметтік желілердің барлығында латынмен жазады. Бірақ қай латынмен жазатыны міне бізге сол қиын болып тұр. Өйткені олар мынау Аймағамбет деген біреу мүлде басқа бір нені латынның бір жобасын интернетке салып та жіберген. Ол дұрыс емес. Ол қате-қате келмейді. Одан басқа мысалы жаңағы Жігіт Сұлтанында да бір ер азамат өзіміздің азаматымыз көрсетті. Осылай болса екен. Қытайдан келген бір азамат. Ол да дұрыс емес. Бұл жерде лингвист ғалымдар бар өзі. Солар өз олардың арасында 100 шақты вариант бар олардың арасында. Солар бәрі келісіп өздері осы бір жақсы бір нұсқаны қазақ халқына емес, қазақстандықтарға арналған. Бүкіл ұлтқа арналған алфавит түсінуіміз керек. Жақсы, рахмет. Құрметті телекөрермендер, естеріңізге сала кетеміз. Біз тікелей эфирде жұмыс істеп отырмыз. Телефон нөміріміз 252120. Бүгінгі тақырыпқа қатысты сұрақтарыңыз болса, осы нөмірге хабарласып қойсаңыздар болады. Тек қана сұрақтарыңыз емес, ойларыңызбен бөлісеміз десеңіздер де, сіздер үшін біздің желі ашық. 252120. Бүгінгі біздің тақырыбымыз латын әліпбиіне көшу. Енді сұхбатымыз жалғастырсақ, жаңа сіз айтып қалдыңыз ғой. Интернетте ғаламторда бірнеше нұсқаулар шықты деп. Жалпы өзіңіз қалай ойлайсыз? Негізі бұл мәселені әбден сүзгіден өткізіп барып қана көпшілікке әліпбиді ұсынған дұрыс болар. Егер де әрқайсысы өз нұсқасын ұсына берсе, ертең мысалы үйренген уақытта да ғаламтордан іздеп бір қатесіне ұрынса, бұл ертең сауатсыздыққа да септігін тигізуі кері әсерін тигізуі мүмкін ғой. Әрине, бұл мысалы кішкентай Дәлдебай деген бір кісі жазған, қазақ деген сөздің өзі 25 түрі латында қалыптасып қалды. Міне біз қайсын жазамыз соны. Сондықтан егер де стандарт кәдімгідей бекімесе, әртүрлі жазу әлі қалыптасады. Кез келген көшеде маңдайшада тұрған жазуды қараңыздар, әркім әртүрлі жазып қойған. Егер де стандарт мемлекет бекіткен не болатын болса, әліпби, бәрі өзгертеді екен. Бәріне біркелкі біркелкі түсінікті, біркелкі жазу. Оны кез келген ұлт оқитын болады. Тек қана қазақ емес, тағы да ескертем. Қазақстанда тұратын ұлт бәрі оқитын болады. Ал Қасиет Кәкенұлы, сіз өзіңіз қандай нұсқаны ұстанасыз? Мен мысалы жаңағы қазақстандықтарға арналған ешқандай мысалы жаңағы қиындықты тудырмайтын, өзі компьютерде қалыптасқан, клавишында, түйме тақта, перне тақта дейді ғой. Сонда қалыптасқан әріптердің негізінде жасадым. Бұны мен Алматыда бір екі рет ұсындым, Астанада ұсындым, комиссияның алдында ұсындым, алып қалды негізі. Дегенмен де менің де әлі күдігім бар. Осы бір 3-4 әріп туралы маңайында мысалы, қалай болса екен деп. Енді ол жағын енді өзім әлі ақылдасып отырып, әлі бір конференциялар болар, сонда да айтады. Дегенмен де қаңқасы жасалып тұр. Яғни қазір осы мен ұсынып отырған мынандай жаңа латын әліпбиінің жобасында қараңыздар міне. 42 толық берілді. Тамыры орыс ағайынымыз елжімейді. Ешқандай айғайшу шығармайды. Өйткені жазғысы келсе олар. Міне қызыл неде тұр, оларға да ұсынып қойдым. Сіздер де жаза аласыздар. Орысша да жазыла береді. Орысша да жазыла береді. Ешқандай несіз. Өйткені қазақ азаматтары көп қой орыс тілінде. Олар да мысалы, олармен де біраз күрес жүргізу керек. Олар да бірақ қазір әзірше көне қоймайды, олар да орыс тілінде жазғысы келеді. Жаза берсін, жаза алады. Қазақ тілінде жазамын десе, міне екеуі де бар. Яғни біз осы мақсатта ғана алфавитті құратын болсақ, мәңгілік ел бірлігі осында ғана сақталады. Айғай шу ештеңе тумайтын болады. Сосын біз оларды
Басқа ұлттарды мысалы әліпбиге көштік, осымен жаз деп қатты қыстамаймыз. Дамығысы келген, дамудан елдің жаңағы не көшінен қалғысы келмеген кез келген қазақстандық азамат ол латынмен жазатын болады. Яғни сіздің ұсынып отырған нұсқада бұл апостроф қолданады, сосын жаңағы астын сызуы қолданады. Апостроф деген асты сызу жоқ, мұнда апостроф біреу ғана, қалғаны 30 шарп. А мынау екеуі қосынды, екі әріптен қосылғандар. Екі қосынды бұл жаңағы елбасының айтқаны ғой. Бізде мысалы ағылшын тілінде, неміс тілдерінде, француз тілдерінде мысалы үш әріпке дейін оқымайды ғой. Мен оны дәлел ретінде көрсетейін. Енді қызық. Бірақ соны меңгеріп отырмыз ғой біз. Мына жерде міне. Сәл жақындау. А міне. Бұлай қарасаңыз мысалы екеуімен қазақша оқитын болсақ лок. Иә. Бірақ бұл ағылшынша лук деп оқиды. Не мысалы? Карол деп бізімше оқылады, бірақ Кэрол мысалы қараңыз, қалай оқылады. Яғни бұлардың жазылуы басқа, оқылуы басқа. Одан басқа мысалы, соңында үш әріпке дейін оқылмайтын, екі әріпке дейін оқылмайтын сөздері бар. Ал бізде ондай емес. Жаңа көрсеттім. Ж, Т, Т қосылғандар оқылмайды. Мүлде мысалы мынау біз қазақ не сөздер таң дейді, сәң деген сөз. Мысалы осындай нелер көп. Ал қазақ тілін қараш. Ең оңай. Бұл жерде мысалы қажеттіліктен туындап отыр. Бұны орыс тілді де, қазақ тілді де, жалпы басқа ұлттар да ағылшын қажеттілігінен оқып алады. Қажеттілік туындап. Егер де біз осы латынды ақырын осы енгізетін болсақ дұрыстап, бұған да мұқтаждық туады. Бұлар да жазатын болады. Бұл ұлттардың бәрін бүлдіртпей тастайды. Бәрі жазатын болады. Мына ынтымақтың бір түрі бұл. Бұл ынтымақтастыру. Сондықтан осыны дұрыстап ойланып, асықпай, жаңағы елбасының құлағына дұрыстап жеткізсе, бір жақты емес. Кейде бізде ғалымдар бар ғой, бір жақты жеткізіп алады, бір жақты, бір сыңар жақпен ол. Оны талқыға салып, осында елдің тыныштығы керек бізге. Мына мен де жазуға болады екен ғой. Өзіңіз айтқандай, міне әріптерді қоссақ, біздің жаңағы әріпте жетіп бір екен ғой десек, осымен жазуға болады. Жақсы. Осы енді Қазақстан латын әліпбиіне көшіп жатқан енді алғашқы мемлекет емес, не жүзінде. Әрине. Бұл енді көрші Өзбекстанда бар, Әзербайжанда бар. Осы латын әліпбиіне көшуде бізде қандай сын қатерлер бар және де осы бізге дейін ауысқан мемлекеттер қандай қиындықтарды кезікті? Бұл кезік келсең бірден бір мен айтайын. Бұларға ең оңайы, ең бір оңайын дейін. Мысалы өзбек халқында қазақстандық сияқты бәлен ұлт жоқ. Қазақтың өзін өзбек қылып жазып жіберген, бәрі саяси тұрғыдан қарағанда. Бізде көп ұлтты мемлекет. Бір біз міне тмд елдеріндегі ең көп мемлекет, ең көп ұлтты мемлекет біз болып отырмыз. Біз осы жағынан біз кішкене қиналамыз. Басқа мысалы әзербайжандар, қағауыздар, түркімендер, түріктер бұлар бұл жағынан онша қатты күділеніп қинала қоймайды. Ал оңай енді несі кедергі болғаны, бұлар жаңағы үстінен оқат қоятын өздеріне кедергі жасайтын әріптерді алып алды. Бізге осы керек деп. Яғни латын әліпбиінен тыс әріптерді ойлап тапты. Ол да латынның ішіне кіреді, бірақ ноқаттармен. Ноқаттар кіреді ол да латынға. Бірақ ана компьютердің перне тақтасында жоқ. Сондай жоқ болып тұр. Яғни ол тек қана өзінің несін Қазақстанда мысалы кіргіздік қой өзіміздің 4-9 сол сияқты олар кіргізіп өз территориясында қолданады. Басқа Ресейге барсақ бізде жоқ біз. Болды. Мына жап-жақын Ресей. Қырғызстанға бармай, басқа жаққа бар. Жоқ. Тек Қазақстаннан ғана табасың. Көрдіңіз бе? Ал енді мына ұсынып отқан егер де мына толық Қазақстандарға толық қандай ұлт болсын бәріне қажетті біз әліпбиді жасап қабылдайтын болсақ бізде бүкіл мәселе шешіледі. Олардың күрделілігі сол 10 жыл бойы Әзербайжанда 10 жылдан астам өзбек те әлде өзбек халқы да осыны түзетіп келе жатыр. Бұл үрдіс әлі жалғасып жатыр ма? Әлі жалғасып жатқаны бар. Әлі жалғасады. Өйткені мына біздің алфавитті қырғыз халқы бауырымыз тосып отыр. Қазақстан қалай осы латынға көшеді, біз екінші күні көшсек, үшінші күні көшеміз. Үшінші күні көшеміз деген сияқты дәңгімесін айтты. Иә. Олардың тәжірибесінен не түйу керекпіз біз? Бұл жерде енді бірінші елбасының салиқалы саясат шығар деп ойлаймын. Қараңызшы, ел басында қарап отырсам, мен кейде өзім таңғалам. Қаншама жұмыс тұр ғой бір басында. Бірақ соның өзінде осы латынды бірнеше рет айтты.
Ең соңы, еміне өткен жол Бурабайда тағы да журналистердің алдында сұхбатын берді. Яғни, елбасы бұны өзі түсініп, өзі қолдап, өзі осыған көшбасы болды. Мен бір кездер жазған болдым. Осыдан 4 жыл бұрын ба, жаздым мен. Латынға көшудің осы көшбасы елбасы деп жаздым осы. Соны әптен зерттеген деген жазып отырмын ғой. Бұл кісі не көшкісі келіп отыр бұған. Ол жалғыз өзі емес ол. Ақылдасып отыр. Яғни қажет екенін сезді отыр мысалы. Ал енді осыған дұрыс бағдарда тағы айтылатын болса, міне айтылатын болса, мына ақылшылар дейміз ғой енді, советниктер енді, кеңесшілер. Жақсы бір дұрыс бағыт беретін болса, осындай ұсыныстар болып отыр десе, міндетті осы әліпби қабылданады. Өйткені алдында президенттің алдына газеттің бәрінде жазылды. Алғашында ағаларымыз академиктер екі рет апарды. Мен қатысып отырмын. Мен ол кезде мен де қарадым мен. Ол кезде түркі мемлекеттерінен де, түркі жаңағы Әзербайжаннан, Өзбекстаннан, Түркиядан да комиссия мүшелеріне де қосылған кезде болды. Сосын мен айттым, неге қазақтың ғалымдары өзі бұны істей алмай ма? Өзінің әліпбиі. Олар жасағанда біздің Қазақстанда қатысқан жоқ. Олар өздерінің күнін өздері жасап алды. Өзді бұсыңды өзің ғана жақсы айта аласың. Яғни білесің деген сияқты. Сонда менің жаңағы сіздің ұсынысың бар ма деп мен берген болатын. Ол кезде кішкене мен асығыстық бір 4-5 әрдімде қате болды. Кейін түзеттім қайта ойланып. Сол қайтаны соны отқан сол. Осыны беруге болады. Оның өзінде мүмкін кейбір жерімен қателесуім мүмкін, бірақ жоба ретінде қазақтың бір азаматы ретінде ғалым ретінде мен оны ұсынып отырмын. Осы әліпбидің енді қазір ұсыныстар көп деп жатырмыз. Зерттеп жатқан ғалымдар қаншалықты көп? Осыны қарастырып жатқан. Негізі көп әрбір жерде. Бірақ басқа бағытында қарастырып жатқандар бар. Біреу түркі мемлекеті дүниесінен шықпайық, осы шеңбер жетеді. Біреу мысалы өзіміздікін жеке қалай бар, осы Қазақстанда қолдансақ болады деген дүниелер бар. Мен айттым, ол болмайды. Біз Қазақстан өзі ел белдің дамын қатарлық енді 30 кетті. Сіз ойлаңыздар, біздің келешек ұрпағымыз алдымыз әлі жарқын, әлі дамимыз біз. Біз өте қатты дамитын халықпыз біз. Бізге дұрыс бағдар берсе ғой, қазақ халқы басқа халықтан өте өресі биік халық. Мына жылдам қабылдайды. Елік дегенде біз асып кетеміз бәрінен. Керемет халықпыз біз. Сосын біз бейнетті көрген халықпыз ғой. Біздің мысалы қараңызшы, 16 жылдың ішінде бізге 3 рет алфавитіміз өзгертілді. 16 жылда. Масқара ғой бұл. А соның бәрін меңгеріп кеттік біз. Ойлады, соны сауатсыздық жасаймыз бұларға. Деп саясатпен. Бірақ соның өзін меңгерді ғой біздің қазақ халқы. Мен өзім таңғалам, қалай ғалымдар шықты қандай. Бәрі мысалы жаңа Ахмет Байтұрсынов та сауатсыздықты жоямыз деп атсалысты. Алашордашылар мысалы. Енді ол заман басқа. Қазіргі заман өте дамыды. Басқа. Өткен заманауи керемет қоғам дамып кетті. Сондықтан біз қоғамымызға сай, яғни өзімізге сай киім кию керек. Қоғамымызға сай біз өзіміз істеріміз істеу керек. Міне осы жағынан келген кезде біздің латын қолданып ұсынып отқан латынымыз соған лайықты. Жақсы. Жаңа айтып қалдыңыз, енді қыркүйекте елбасына жаңа ұсыныс пен нақты ұсыныс осы нұсқалары көрсетіледі деп. Енді қазір де болып жатыр ғой. Өзіңіз ойыңыз бұл процесс, бұл үрдіс қанша уақытқа созылмақ? Мына жерде былай деп анық айтты. Енді бұл елбасының сөзі, ол айтылды ма? Айтылған оқ деп түсінуіміз керек. Ол айтты ма? Еріккенің сөзі ол істелінуі керек. Былай деді міне. Уақытынан бұрын мысалға қателеспесе 2025 деді. 2025 бірінші бұл 2011 мекен 12-ші жылдар бұл 12-ші жылда айтылды ғой. Иә. Ол кезде 2025 деп айтылған межей. Сол кезден бастап көрсеңіз. Енді биыл 2017. Ол 25 деген сөйлеп отқан себебі бұның ұйымдастыру мәселесі бар ғой. Былай деп айтты міне. Әрқашан ілгері жүреміз ғой, алда жүріп. Алды. Ол өзі елбасы айтады. Алдымызды болжап, біз ертерек ойымыздан ертерек жүрмесек біз, аяғымызды ертерек баспасақ, біз кеш қаламыз дейді. Өте жақсы философиялық ой ғой. Ойымыздан біз асып жүруіміз керек адымымызды.
Яғни 25-ші жылғы енді есептеңіз, бірінші сыныпқа барған адам ол 12 жылдан кейін ол, немесе 11 жылдан кейін толық меңгеріп шығады осы нені. Оған дейін біз не істейміз? Осының бәрін жолын көрсетті. Оған мысалы құралдарын, үйрететін мұғалімдерін, кадрларды жаңағыдай. Жаңағы маңдайшалардағы дүниені өзгерту, заң қабылдауын өзгерту керек. Үлкен жұмыстар тұр. Бірақ күрделі емес бұл. Ақшаны да көп қажет етпейді. Өйткені ол драйвер жасалғаннан кейін ауыстыра салады. Қиын емес бұл. Енді шамамен өзіңіз жай болжамыңыз қанша уақытқа үрдіске? Белгілеп қойды өзі міне. 17 жылдың аяғына дейін ғалымдардың көмегімен барша қоғам өкілдерімен ақылдаса отырып, бұл елбасының сөзі. Қазақ әліпбиінің жаңа графикадағы бірыңғай стандартты нұсқасын қабылдау керек. Ол осы 42-ті қабылдайын деп отыр. 18 жылдан бастап жаңа әліпбиді үйрететін мамандарды және орта мектептерде арналған оқулықтарды дайындауға кірісуіміз қажет. Алдағы 2 жылда ұйымдастыру және әдістемелік жұмыстар жүргізілуге тиіс деп. Ол тарихына да шолды, нақты көзінің межесін де көрсетті. Сонымен елбасының жаңағы қазақ халқының тарихының бүкіл несін біліп отыр, оқсам. Қай жылы қандай немен жазып келдік, қалай көштік, бәрі айтылып отыр. Яғни мен өзі лекция оқыған кезде, дәріс оқимын ғой институтта. Дәп сол нені тарихына солғанда ол кісі айтып отыр. Яғни бұл кісі хабардар бәрінен. Енді ақырын-ақырын осыған көшетін меже жетті деп отыр. Ақырын көшет, көшеміз. Өте мен өзім қолдаймын бұндай жаңалықты. Енді иә, бұл енді шешім қабылданып, елбасы көшеміз деді. Өзіңіз оқытушы ретінде, филолог ғалым ретінде біздің көрермендерімізге, мәселен, қандай кеңес айтар едіңіз? Алдағы уақытта енді көшеміз ғой, соны оқу бар, зерттеу бар, енді жазуын үйрену мәселелеріне қандай тұстарына мән беру керекпіз? Бұл жерде ең бірінші мысалы әкімшілік тарапына шығар деп ойлаймын бірінші. Өйткені қолға алатын осындай істерді қазір адам өз еркімен істетпейтін заң қабылданды ғой. Әкімшілік арқылы жаңағы ел бірлігі кеше қозғалды қоғам. Өте жақсы қозғады әңгімені. Бүкіл жаңағы актуал дейміз ғой, өзекті мәселелерді қозғады. Әрқайсы әр тақырыпты. Тіпті қыз баланы тәрбиелеуге дейін балабақшадан басталды. Осының барлығы кеше әңгіме болды. Сол ел бірлігі қоғамын басқарып отқан азаматтарға рахметімді айтқым келеді. Соның ішінде мені де шақырып, мен осында біраз әңгімемді айттым. Енді бұл жерде қоғамдық орындарда отырып қалған кезде айтады жаңағындай. Неге осы латын тілін ауыстырайын деп отыр қазақ тіліндегі жаңағындай әңгіме? Ол қарапайым халық қой. Ол күнделікті жұмысын істейді де, үйіне барады, сол сонымен жұмыс істейді, тамақ ішеді, телевизор көрсе көрді, көрмесе қайтадан жұмысына барады. Міне ел ішіне барып осыны әкімшілікті ұйымдасты. Қарапайым жерді жергіліктерге барып, жерге. Біздегі латын осындай, осындай болады. Бұрын Ататүрікті сөйтіп тақтасын анау парктың ортасына қойып, жазуды сол жерде жүреткен. Яғни біз енді ондай дәрежеге болмасақ та, қазір енді өте дамыдық қой, бәрі бар, техника бар, электроника бар, бүкіл жерде қалыптасқан инновациялық нелер. Сондай ақпараттық көздермен білетін кісілерді апарып, түсіндіріп, ертең дау тумайтындай қылу керек. Міне, ең басты мәселенің бірі. Қасет Кәкен, хабарласқан көрермен бар екен. Сұраққа мән берейік. Иә, кеш жарқындап тұрмыз, сіз байланыстасыз. Айта беріңіз. Айта беріңіз. Кеш жарық. Сәлеметсіз. Қоя беріп болады ма сұрақ? Иә, айта беріңіз. Мен сұрағым осы, мен бірінші қателесем 46 жылға дейін осы латиница болды Қазақстанда. Сол сұрайын дегім, сол кездегі зиялы қауым өзі сол қабылдап нетіп қалайсың екен. Сол латиницаны қабылдап алды ғой. Сол мен оқығанда көргенім, түсінгенім өзім қазақша әріп танығаннан кейін білетін адамға ол қиын емес оқуға. Және біз орысша қазақша түсінбейтіндер оны түсінбейді. Соны сол кездегі зиялылардың осы қабылдап кеткен несін өзгертуге, соны солай қабылдай салсақ болмай ма деген сұрақты кешіріңіз. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Сол енді бұрын болған латиницаны, латын әліпбиін неге алып қолдана салмаймыз дейді? Оны қарапайым мысалмен түсіндіруге болады. Мысалы біз қалып қойған немесе өзіңе жараспайтын
заман өтіп кеткен, өзің заманына сәйкес нәрсені сен де кимейсің, оны қажет етпейсің жоқ. Бұл тіпті үйдің нәрлендіргің келсең, мынау бойың жарамайды, мынау нең дұрыс емес деген сияқты таңдау бар. Сосын ол сол қоғамның несін шешпейді деген мәселе бар. Яғни бұрынғы латын жазуы, айтып отқаныңыз 29-шы жылы қабылдаған, 1929 жылы қабылдаған, онда аға қысқа қайырсаңыз уақытымыз шектеулі. Ол қазіргі заманға сәйкес келмейді. Ол қазіргі компьютердің көбі, латынның көбі ол қабылданған 29-шы жылғы латын әріптері қазіргі компьютерде жоқ көбі. Сондықтан ол сәйкес келмейді. Сондықтан да жаңа нұсқаларды сол үшін ұсынып отыр жаңа нұсқаларды. Жақсы, Қасиет Кәкенұлы, сізге көптен көп рахмет. Бүгін бағдарламамызға келіп, осындай тұшымды ойларыңызды айтып, нақты мысалдармен латын әліпбиіне көшу мәселесіне қатысты сұрақтарымызға жауап бергеніңізге сізге көптен көп рахмет. Оқасы жоқ. Ал құрметті телекөрермендер, мен сіздермен келесі хабарларда жүздескенше қоштасамын. Әдеттегідей, әлеуметтің әлеуеті арта берсін.